Бүгінгі эфиріміздің басты тақырыбы жастар арасындағы қаржылай сауатсыздық. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен ILT педагогикалық колледжінің студенті Мұрат Диляра Мұратқызы. Жастар неге қателеседі? Бірінші себеп мектеп пен жоғары оқу орындарында қаржылай сауаттылық пәнінің жоқтығы. Қазіргі қоғамдағы жастардың қаржыға деген көзқарасы мен оны басқару мәдениеті өзекті мәселеге айналып отыр. Бірі алғашқы жалақысын бір күнде жаратып қойса, енді бірі несиеге тәуелді өмір сүріп үйреніп кеткен. Екінші себеп ол әлеуметтік желілер арқылы көрген жасанды байлық өміріне ұмтылу. Осылайша біздің зерттеуіміз аяқталды. Ендігі кезекте осы сала бойынша эксперттің пікірін білу үшін әріптесіме сөз беремін. ILT педагогикалық колледжінің студенті Нұрғазы Айладотарымызды бүгінгі таңда Қазақстандағы өзекті тақырыптардың бірі қаржылай сауатсыздық. Осы саланың экспертінен пікір аламыз. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі таңда сізге қоятын алғашқы сұрағымыз қаржы жоспарын неден бастауымыз керек? Өте орынды сұрақ сіздің қойғаныңыз. Бұл жерде жастар арасындағы қаржылық тәуелсіздікке жету үшін бірінші жастарымыз өзінің жаңағы шығын көздерін азайту керек. Шығын көзінен кейін жаңағы студенттер арасында болып жатса, бұл жерде толық емес күні деп айтамыз ғой, жұмыс жасау. Сабақтан тыс уақытта жұмыс жасау керек, жаңа айтып өттік, шығындарды азайту керек. Одан кейін қор жинау деген бар. Қор жинау өз-өзіне инвестиция жасау керек. Өйткені осы жағдайларды, осы дағдыларды үнемі қалыптастырып жүрсек, жаңағы қаржылық тәуелсіздікке толық жетуге мүмкіндік бар. Расымен де, келесі сұрағымызды қоя кететін болсақ, қаржылай тәуелсіздікке жету дағдылары қандай? Қойған сұрағыңызға пікір білдіретін болсам, бұл қаржылық жалпы жоспардың өзі біріншіден әрбір азамат пен азаматшаларда қажеттілігінен басталады. Яғни жаңа қаржылық тәуелсіздік туралы айта өткенімізде, қазіргі Қазақстанда қоғамда жастардың басым бөлігі микрозайм алып жатыр. Және оның алу себебі неде? Соған өзіңіз эксперт ретінде қалай жауап бересіз? Сіздің сұрағыңыз өте орынды сұрақ. Бұл жердегі қазіргі үлкен алаң, үлкен елең алып кетті десек те болады. Жаңағы микрозайм процесінің жастар арасындағы ұлғаюы. Бұл ұлғаюдың бірінші кезектегі себеп салдары қаржылық сауатсыз болуы жастарымыздың. Өйткені жаңағы сауатсыздығын алдын алу үшін оларды бірінші қаржылық сауаттылығын ашу жағдайында насихат жасауымыз керек. Дәрістер жүргізуіміз керек. Әртүрлі жаңағы тренингтер жүргізуіміз керек. Жастар арасында осы қаржылық сауаттылық бойынша насихат жасауымыз керек. Ал жалпы бұның өзінің зайыпқа барудағы бірінші себеп салдары өздерінің жаңа алдында айтып өткендей қаржылық өздерінің тәуелсіздігін дұрыс қалыптастыра алмауында болып тұр. Сондықтан бұл жерде тағы бір айта кететін жағдай, жаңағы мемлекет тарапынан осы микрозайм компанияларына шектеу қойылса дейміз. Өйткені жаңағы жастардың көрсеткіші микрозайм алатын үлкен көрсеткішке ие болып отырғандықтан шектеу керек бірінші кезекте. Сіздермен болған Нұрғазы Айладотарымызды назар салып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет.